Сәлем достар, бүгін сіздермен бірге таңғы асқа қимақ жасаймыз. Ол үшін ең алдымен бізге бір жұмыртқа, шым тұз, 2 ас қасық қантты қосып, барлығын жақсы араластырып алу қажет. 200 мл жылы айранды қосамыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. 180 мл ұнды електен өткізіп қосамыз. Жарты шай қасық сода қосып араластырамыз. Түйіршіктер болмау үшін жақсылап араластырып алу қажет. Табамызға кішкене май қосып қыздырып аламыз. Қаймақтарымызды бір қасықтан құйып, орташа отта пісіреміз. Үсті осындай көпіршіктер болған кезде екінші жағын пісіріп аламыз. Мінекей біздің қаймақтарымыз дайын. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар, ас болсын.